Кел. Ассалаумағалейкум, достар! Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Біз эфирға дайынбыз. Шаш үлгісі осындай бүгіндікке. 14:30-да «Қосылайық» жобасын жібере алмаңыздар. Алматыда күн құбылмалы, бірдеңе жауатын сияқты. Солай. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын! Бүгін біздің Ақтөренің жекпе жегі болады. Біз барлық қыздар, жігіттер Ақтөрені қолдаймыз. Қанжығасы майланып, жеңіспен оралсын дейміз. Ақтөре, алға! Сегодня у нас самая моя любимая прическа. Прямые волосы. Но самая нелюбимая прическа Наты. Что? Ты хочешь? Хочешь танец? Сам себе кричал: «Хожу навсегда». Агата міне келді бізге. Агата оралды. Қалайсың, Агата? Жақсы. Қалай демалып қайттың? Супер, вообще күшті. Суреттерің бәрін көрдік. Күшті ма? Күшті, керемет. Барып демалатын жер екен, иә? Иә, бәлем жоқ. Зацените мой сегодняшний лук. Вот такое легкое платье. Кстати, смотрите, как я загорела. Вот теперь думаю, с этими сапожками надеть или босоножки все-таки. Қайырлы күн баршаңызға! Қалайсыздар? Ой, бүгін ағыздың жауабын не істейміз? Үш жігітке не деп жауап береді екен? 14:30-да «Қосақ» бағдарламасын көресіздер, достар. Ассалаумағалейкум баршаңызға! Қалайсыздар? Бүгін Ақтөренің бойы. Құрметті достар, қолдап, қолпаштап, дұғада болыңыздар. Ақтөре бауырым, саған жеңіспен оралуына тілектеспін. Сәттілік, только вперед! Агата, ой, мына қыз бүгін Дубайдан келіп, қап қара болып кетті. Ауылдың қап қара қызынан аумай қалыпты. Қалай демалып кеттің? Болып кеттім, күшті демалып кеттім. Эфирға деген желание қалады, жас ма? Я с новыми силами, снова в бой болып тұр. Иә, құрметті достар, үміткер болып келдіңіздер. Агатаның Ну, басы күтемін бос. сіздерді, иә. 14:30-да. Евразия, бірінші канал. Сәттілік! Ассалаумағалейкум, достар! Сифики, қалайсыңдар? Бүгін бүгінгі образым қалай, достар? Айтпақшы, менің досым бір конкурсқа қатысып жатыр екен, келесі сториста салам. Жай ғана лайк басып кетіңдерші, достар. Стифики, сендерге сенем. Барынша көп комментарий, лайк басып кетіңдерші, өтініш менің атымнан. Үйде кім хозяин? Асылсың. Жаңа не деп жатыр едің? Айтсай енді, жан. Сенің барың сағынышқа айналмай ма? Сенің барың елес болып алдамай ма? Сенің барың ертеңгілер, сенің барың, ей, ей, сенің барың. Көзімді алмай қарағаным айып па? Сен деп ұштым қанатымды жайып сап, сендей бақыт өзге. Рисую с тобой, но не глубоко. Иногда проводим вдвоем с тобой день другой. Опадаешь, только донесет молва, что встречали. Қараңыздаршы, қандай күшті образда тұрмын мен. Біздің стилист, визажист Далиға рахмет. Қараңыздар, күнде разный разный ойластырады да бізге. И мен осы образдарымды всегда Леди Коллекшнның аксессуарларымен дополнять етемін. Қараңыз, мен Леди Коллекшнді всегда айтамын. Сіздер ойлайтын шығарсыздар, прям реклама деп, бірақ на самом деле мен каждый суретім, постым, бәріне «Сырғаны қайдан алдыңыз, алқаны қайдан алдыңыз?» дегеннен кейін мен түсіріп жатқаным ғой. На самом деле, міне, осындай бантик алдым, сырға алдым. Күшті, мен образым дополнять етіп тұр. Леди Коллекшнға рахмет. Және екіншіден айтатыным, ол Қытайдан тікелей тапсырыс беріп, сіздер необычный заттар алсаңыздар болады. Менен всегда сұрайсыздар, содан кейін мен бөлісіп жатырмын, ешқандай жарнама емес. Страницаға кіріп көрсеңіздер, қазір өздеріңіз байқайсыздар, сапалы біріншіден заттары, екіншіден необычно. Бізде Қазақстанда, Алматыда ондай заттар жоқ. Необычный заттарды тек осы парақшадан таба аласыздар. Кіріп, тіркеліп көріңіздер и заказ беріңіздер. Тікелей сапалы заттар Қытайдан. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум, достар! Қалдарыңыз қалай? Қар жауатын сияқты погода болып тұр, иә. Мен кроссовкамен, футболкамен шыққан күні бүгін емес пе? Сол қар жауып, дірдектеп қайтпайық қайтарда. Мына балалар күшік кезінде жақсы да, ит болғаннан кейін тебесің ғой қыңсылатып тұрып. Бізде дайындық. Мына қызды кім таниды? Мына қызды бет көзін жауып тастапты ғой. Бүгінгі күн сәттілікке толы болсын, ешкім ешкіммен ұрыспасын. Зухра, ырбаңдамай жүр. Әлия ханымның айтатын сөзі бар еді сондай. Мына қыз скоро жұп болатын сияқты, бүгін жұп болатын сияқты. Салтанат. Міне, Мұса тұр мында. Мұса маскасын таққысы келмейді. Шаршадық, құлағымыз алдап болатын болды ғой. 114 досыңа тіркелсін ба? Жоқ. Жарайды. Мұса мында тұрғанына 20 минут болды бір орында. Дверь закройте! Рот закройте. Негізі бірінші кездесуде қыздармен негізі баняда кездескен дұрыс сияқты. Кімнің кім екенін білесің сол кезде. Алтыным, алайда куәміз талайға. Достар, айтсай. Махаббат сезім жасқа. А, басқа ма? А, достар, Уляна Офишал парақшасында, мінекей, парақшасы, 122 досына тіркеліп, тегін сыйлықтар ұтып алсаңыздар Иә, болады. Менің парақшама кіріп, 122 досыма тіркеліңіздер. Бүгін сағат кешкі 7-де мен ойнататын боламын. Сәттілік барлықтарыңызға. Тіркеліңіздер тез тез. Вахарра. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын! Бүгін біздің Ақтөренің жекпе жегі болады. Біз барлық қыздар, жігіттер Ақтөрені қолдаймыз. Қанжығасы майланып, жеңіспен оралсын дейміз. Ақтөре, алға! Қалайсыздар? Бүгін мен по многочисленным просьбам деп қояйыншы, ана жолы өзім сұрап едім ғой, Джейлоның прическасын жасамағалы көп болды, жасаймын ба, жараса ма деген кезде, бәрі жарасады дегеннен кейін бүгін мен қайта жасаттым. Жақсы көремін осы прическаны. Өзімен өзі ыңылдап отырған Уля, қандай өлең айтып отырсың? Машалла, машалла, сұлулар жауса да. Сол өлең ұнайды маған. Не деген? Ай, әдемі болып кеттің ғой. И так әдемісің ғой сен. Біздің красотка ғой Улечка. Улечканың да жолын бізге де берсін, бізге де осы жерден той жасап. А, Уля мен Айгүл. Барлықтарыңызға доброе утро деймін ба. Мен өзім негізі недавно тұрдым, грим жасап қойдым, енді шаш күтіп жатырмын. Мына масканы бүйтіп шешсем, ана жақта бір кісі жүр бізде. Сол кісі ұрсады, камераға түсіріп алады. Мынау қайсысы? Ой, надоела вот эта маска, не хочу носить. Выкинь. Все, сниму и буду без маски ходить. Күндер өтуде, түндер өтуде. Жатумен. Мен студияға келіп жатырмын. Дайынмын эфирға 100%. Если хочешь улететься, я гоню быстро, ты подъедешь близко, громкость на 100. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар, достар? Жалпы жағдайларыңыз жақсы ма? Бүгінгі күндеріңізге сәттілік баршаңызға. Алматыда ауа райы керемет. Доброе утро, как у вас дела? Я сегодня встала пораньше и иду к своим племянникам. Менің бүгінгі образым осындай. Необычно шыққан. Без челки. Обычно всегда челку жасатады екен ғой. Достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін Диананың көңіл күйі жақсы сияқты. Гүлдер одан да күшті настроение береді. Құрметті достар, бүгін Еуразия бірінші арнасында «Қосылайық» жобасын сағат 14.30-дан 18.30-ға дейін жібере алмай көріңіздер міндетті түрде. Бүгін қандай қызықтар болады екен? Бүгін Ақтөреге ең бірінші Жанкүйер, Ақтөреге бірінші мәселе жанкүйер. Осы болды Иә, бізге. Сәттілік тілейміз. Негізі мен Ақтөрені жеңетініне сенемін. Иә, мен де. Ешқандай күмәнім де жоқ, Ақтөре мощь қой. Ақтөре сила. Ақтөре сила, Ақтөре мощь. Тиктокқа үйретіп жатырмыз Роза ханымды. Да, мастер, мастер класс па? Ештеңе де кеш емес. Қалайсың, Арыстан? Сені түсірген ана қызық ше, баяғыдағы алдыңғы сезон есіме түсіп кете ма, сезонның басы есіме түсіп кете ма, қалай екен? Өзің үйің сияқты ма? Иә, кәдімгідей. Спокойно жүресің. Пока, аха, пока. Қалайсыздар? Жақсы ма? Көңіл күйлерің жақсы ма? Тиктокқа үйреніп жатсыз ба? Ертең жұлдыз болып кетіп, бізге қарамай қойып жүрмеңіз. Никогда не поздно. Да. Деп жасамаймын. Бандағы сенде қандай жаңалық? Менде пока қандай жаңалық жоқ. Нұртаспен кездесіп жүрсіңдер, бәрі дұрыс. Кеше только эфирден кейін ешқайда барған жоқ, сол жұмысқа кетті мен. Жарайды, енді бір екі күн кездеспей қоя тұрсыңдар, сағынып кішкене бір бірлеріңді. Бүгін Еуразия бірінші арнасында «Қосылайық» жобасын жібере алмай көріңіздер. Мөлдір мына жақта суретке түсірем дейді. Үш жігіттің арасынан кімді таңдайды деп ойлайсыңдар? Өте ауыр и не знаю. Ешкімді не. Мөлдір, кімді таңдайды деп ойлайсыңдар үш жігіттің арасынан? Ешкімді. Тоже так кажется. Мөлдір ма? Кім бар ішінде, үш жігіттің ішінде? Ержан бар, Бірлік бар және Хамрақұл бар. Үшеуін де таңдаймын. Үшеуін де таңдамай ақ қой, мені таңда деші. Өзіңді ашып қара. 14.30-да айтамын. А, бәрі интригаға жатып алған. Бүгін жақсы, мен жақсымын, шүкір. Бүгін бізде Ақтөреге, Ақтөре кәдімгі дауыс беру керек қой. Эфир біткеннен кейін болатын шығар, скорее всего. Соның бәріміз Сайыс. 6-да деді, сразу соны қосатын сияқтымыз. Иә, құдай қаласа. Жеңетініне сенесің ба? Сенемін, жеңеді ол. Мен де сенемін, мен вообще ойланып та тұрған жоқпын. Ұтады, болды. Бәріміз түнде күш бердік Ақтөреге. Иә. Сила, Ақтөре, давай. Осындай Біз сені кезде қолдаймыз, қолдау иә. ең керек негізі, адамға күшті мотивация береді ғой. Соның өзі жеткілікті. Ал бүгін 14.30-да Еуразия бірінші арнасын жібере алмай көріңіздер «Қосылайық» жобасын. Біздің красавчик жігіт, қалайсың? Қайырлы күн. Біздің естеріңізде ма? Остин дүкенінің лицосы ғой, бренд амбассадоры ғой біз. Иә. Иә деймін, не өзінше болып отырсың мақтаған сайын. Бүгін 14.30-да Еуразия бірінші арнасында Санжармен көріңіздер және бүгін Моля кімді таңдайды, Ақтөре жеңіске жете ме, оның барлығын. Және де, достар, бес белгіні бірінші таңдап, бірінші инстаграм желісін жасатын болсаңыздар, керемет Тәттілер ұтып Иә, аласыздар. Тәттілер ұтып аласыздар және де маған үміткер болып келіңіздер. Ең басты тәртіп бұл 8 жерде 7 7 2 25 29 22 номеріне хабарласыңыздар. Қарасайшы, самооценка қайда жатыр? Қайда сондай самооценка? Салда, қалай жағдай? Көңіл күйің қалай? Кеше айтқаным ғой, үміткер керек. Сразу келді, қарашы. Сен мысли материальный деп бекер айтпайсың ғой. Келді. Абылай. Абылай деген есімді жігіт. Анау ма? Енесі. Сөйлетіп жібердің ба кездесуден кейін? Ой, көп сөйлейді. Өте ашық. Күшті, киноға бардық. Бүгін білетін боламыз ары қарай жалғасын. Асхат мырзаны түсірейін деп жатсам, бүгін, бүгін демей ақ қояйыншы, Асхаттың сезон басталғалы бері образдары күшті. Ең сәнді, ең галантный мужчина деп мен Асхатты айта аламын жобадағы және «Қосылайық» ханзадасы Асхат. Қалайсың? Өзің болмай ақ қой енді өйтіп айтқаннан кейін, иә? Ахат. Рафаэлка болып тай деп тұрады ғой. Бүгін Ақтөреге дауыс берейік, ең бастысы. Сәттілік Ақтөре, тілейміз. біз сеніменбіз. Давай. Ақтөрені жеңетініне мен сенімдімін, сіздер де сенімді болыңыздар. Бүгін Еуразия бірінші арнасын жібере алмай көріңіздер. Асхатпен бірге Асхаттың образын көру үшін Еуразия бірінші арнасын қосу керек сияқты. Ой, бүгін Мұса красавчик болып тұр екен. Қалайсың, Мұса? Аллаға шүкір, жақсы, керемет. Сен бар болсаң эфирде күшті екен. Мен мақтап қояйын. Бүгін Ақтөреге сәттілік тілейміз. Ақтөренің жеңетініне ой, жеңетініне сенесің ба? Мен бауырым ретінде мен көңілім сезіп тұр, иншалла. Жеңісін тойлаймыз. Иә, мен де сөйтіп ойлап тұрмын. Сен ше, Агата? Молиться будем за него. Ал Мөлдір кімді таңдайды деп ойлайсыңдар? Ол суретке түсіп әлек, үшеуін де таңдамайды. Мөлдір кімді таңдайды деп ойлайсың? Үш жігіт: Ержан, Бірлік және Камо. Особо понятия не имею, кто это. Что происходит десей. Немного теплее за стеклом. Рамазан, Лейла, Лейла, қалқамай деп қиялдап, есіне түсіріп, бірге жүрген кездерді есіңе алып жүрсің ба? Қарай, қарай ма, қарамай ма қайтадан? Ол қыз таба аламыз ба? Таптық қой енді, бірақ енді әкелу керек болып тұр, иә, осындай, иә, күшті болатын еді, иә, құдай қаласа. Лейла келсін деп тілеп отырмыз. Иә, сізге күшті үміткер келсін, күшті үміткер келсін, өзіңізге ұнайтын. Бізде енді Роза ханым, қылығы да бар, мінезі де бар, өзі адам таңдауды біледі. Үміткерлер, сіздерді күтеміз. Жүрегім бар. Иә, үлкен жүрегі бар. Келіңіздер, күтеміз. 877 220. Марджанна. Марджанжа, держи, ты где? Я здесь. Маған үміткер болып келіңіздер. Сіздерді асыға күтіп отырмын. Уақытым жоқ, тезірек келіңіздер. Әдемісіз, өте сұлусыз. Иә, әдемімін. Жақсы, Ержан, өзің қалайсың? Рахмет. Менің сторисім қабаттас. Қабаттасады сондай ғой. Қабаттаспай. Жаңа көргенбіз негізі екеуміз бір бірімізді. Апаң өтіп кетсін тезірек. Жалпы Қалай Маржан ханым жалғыз жүр деймін да мен негізі. Осы кісіге үміткер болғыларыңыз келсе, тез тез мына нөмірге жазыңыздар. Бұл кісі, білмеймін, үйленуге дап дайын кісі. Дап дайын. Қалай жүрісті? Мінез бар, мінезі жайлы. Өз жасына вообще лайық емес, мысалы. Лайық емес. Лайық емес қой. Жас көрінеді деген ғой. Жас Сондай ғой, көрінеді. мысалы, 36-та болса да, 26-ға ұқсайды. Иә, шын, шын, шынымен де. Келіңіздерші, жігіттер. Өте сұлу. Ақшаға қарамайды. Фигура мощная десейші. Иә, Фигура мощная. Мощный, сочный, точный. Мақұл. Кішкене қобалжып отырсың ба? Неге? Қараш, сен отырсың, Бірлік отыр, Ержан отыр. Қыз тұрады да, ешкім таңдамаймын дейді. Мысалы, или Ержан таңдап кетеді. Ренжімейсің ба? Жоқ, ренжімеймін мен. Или қатысушы екеуіңді де таңдамайды да, үміткерді таңдап кетеді. Таңдау өзінікі ғой. Ренжімейсің. Бірақ ұнатып жүргенің, тикток түсіріп жүргенің бекер емес екен ғой, иә? Осы мен бекер айтпайды екенмін ғой. Тиктокты осы екеуі неге түсіре береді десем, ақыры артында сөз салу болады, иә, Арыстан? Байқаған болсаңыз, тек мен. Түү, енді сен шақырып, қасына түсіріп ала берсең. Ау? Газет. Ой, қыздың көзі қызылда және горошекта, горошек көйлекте. Қалыңыз қалай? Сонымен, ашуыңыз басылды ма? Все, тәтесі деп айтам енді. Тәтесі деп айтам. Иә. Айгөлек тәтесі дедім ба? Ай. Жоқ, помните, алдында мен айттым ғой. Сол ғой. Тәтесі деп айтады. Болып тұрады, иә. Құрметті достар, мен сіздерге бір қызық нәрсе айтайын. Біздің Азамат эфирге дейін осылай өлең айтады екен ғой. Иә, біздің Айгүл ханымға үміткер болып келіңіздер. Көйлегіңіз әдемі екен. Біздің Айгүл ханым қандай көйлек киеді? Барлығымыз негізі эфир соңында салып тұрамыз, құрметті көрермендер. Сіздің көйлегіңізді өте көп сұрайды. Қандай көйлек киеді, қай магазиннен алды, біз де алғымыз келеді деп. Қараңызшы, брендсіз ғой сіз. Ту енді. Зухра ханым күнде әртүрлі образда жүреді негізі. Күнде әртүрлі болып жүресіз, жайнап жүресіз, нұрланып жүресіз, әдемі болып жүрсіз. Вика, рахмет сізге осындай жылы сөздеріңе. Шашыңыз қайда, сол үшін болса? Шашыңыз қайда? Шашым? Бүгін Инна ханым маған осындай керемет прическа жасады. Әдемі болып тұр. Мен осы жобаға келген кезде ұнамайды, анау мынау деп едім. Қазір мен до такой степени өз өзіме ғашықпын. Осы бағдарламаға негізі рахмет. Неше түрлі образдар өз өзіме применять етіп жатырмын. Өзімді басқа қырымнан Моля, ойланып отырсың ба, кімді таңдайын деп? Мына оң жағыңда бір кісі отыр. Да? Астында бір жігіт отыр. Қасыма отырғызып. Қас. Сен отырып аласың ғой келіп менің қасыма. Мен мынадан кейін қайтып таңдайсың. Ар жақта Арыстан айтып жатыр. Мен бармын ғой мында, ты че деп. Ержан күшті жігіт. Хамрақұл да күшті жігіт. Бірлік те жақсы жігіт. Сен неғып отырсың? Сен отырғыздың ба или қалай? Екеуін жолатқызбаймын. Бірге отырып қалыпты. Эфир бойы ойлашы, сөйлесіп отырады екеуі. Еще мен ой отырғызып. Сен ойлайсың, бұл ана жақта отыр. Кеш, Оля. Бер. Мен қызғаншақпын, мен ғана жеймін. Мені жегізбеймін ешкімге. Не? Жалпы да. Сен дауысың. Жоқ, сен отырғызба. Осы жерге отырғызба. Мен өзім отырмын.